Осыдан 20 жыл бұрын Қазақстан тәуелсіздігін жария етті. Ата-бабаларымыз сан мың жыл армандаған азаттыққа қол жеткізді. Бұл тілімізді жаңғыртып, дінімізді қайтарған, тарихымызды түгендеп, тағдырымызды таңдаған ұлы күн. Тәуелсіздік елімізге оңайлықпен келген жоқ. Егемендік алғаннан кейін де талай қиындықтарды өткердік. Биік тұғырды бағындырған елдің өткені мен бүгіні жайында тілшіміз Гүлмайра Қуатбайқызы әңгімелейді. 1991 жылы тәуелсіздігін жариялағанда Қазақстан қазынасында көктен қаражаты болған жоқ. Ел аумағындағы зауыт фабрикалардың басым көпшілігі соғыстан кейінгі жылдар салынғандықтан тозығы жетіп жабыла бастады. Жұмыссыздық, қаржылық дағдарыс, ауыл шаруашылығының күйреуі, тауар тапшылығы, кез келген дүкендегі ұзын сонар кезектер халық есінен әлі күнге дейін шыға қоймаса керек. Тәуелсіздігін жоғары бағалаған мемлекет аз уақытта барлық қиындыққа төтеп берді. Егемендік бізге үлкен мүмкіншіліктерге жол ашты. Кешегі мен бүгінгі күнді салыстырып айтсақ, біздің жалпы ішкі өнім осы бүгінгі күннің есебімен мысалға 1,5 еседен артық өсті. Шетелге экспорт шығаратын жаңа елге айналдық. Бұрын экспорттың барлығы сол Мәскеу арқылы, сол кісі арқылы жүретін. Қазір біз сол 140-та елмен мысалға сауда жасаймыз. Қазіргі сол шетелдік сауданың көлемі 58-60%. Бұл үлкен дүние деген сөз. Тәуелсіздік алған жылдары ұлттық банк төрағасы қызметін атқарған қаржыгер Ғалымбай Назаров елді дағдарыстан алып шығу мақсатында ауқымды жұмыстар атқарылғандығын айтады. 92 жылға шейін мысалы бюджет қаражат салымдары әртүрлі сол екінші деңгейдегі коммерциялық банктардың қолына кетіп қалған болатын. Сөйтіп сол бюджетті басқару үлкен проблема болды. Міне осыларды дұрыстау үшін біз қайтадан оны сол ұлттық банкке қайтардық бюджетті. Сөйтіп барлық жерде сол ұлттық банкінің кіші филиалдарын құрдық. Оның сыртында сол электронды Қазақстанды тұңғыш рет валюталық биржа құрдық. Монетный двор салынды. Бүгінгі таңда еліміздің алтын валюта қоры 104 миллиард долларға жетті. Барлық континенттердегі 212 мемлекет Қазақстанның серіктесіне айналып, сауда-экономикалық ынтымақтастық артты. Қазақстан әлемдегі бәсекеге қабілетті елу елдің қатарынан өз орнын ойып алып, жаңа меженін бағындыру бағытында жұмыс жасауда. Өткен жылдар еншісінде қиындықтар жастарға таңсық болғанмен, сол қысылтаяң заманды көзімен көргендер бүгінгі тәуелсіздік таңына мыңда бір шүкіршілік етеді. Біз енді кеңес заманында өмір сүргенбіз. Сол кезде мен енді баспагер болдым да, сонда бір кітап шығару үшін оны темпланға кіргізіп ап, Мәскеуге барып бекітетұғымыз. Кейбіреуін бекіте алмай, сөйтіп қайтатұғымыз. Қазір Құдайға шүкір, жазған дүниең, дұрыс жазған дүниең бәрі шығып жатады. Қазір бәрі қолымызды, бәрі өзімізді. Қазір сондықтан бұл енді тәуелсіздік деген дүниені шын мәнінде түсінетін сол кеңес заманын білетін азаматтар баянды берсін тәуелсіздігімізге. 16-17 желтоқсан деген біз үшін ең ұлы мейрамымыз. Елбасының сындарлы саясаты қазақстандықтардың болашаққа батыл қадам жасауына серпін беріп, егемен елдің экономикалық, саяси, әлеуметтік тұрғыдан дамуын қамтамасыз етіп отыр. Тәуекелшіл қазақстандықтардың ендігі ұлттық идеясы мәңгілік елге айналу. Гүлмайра Қуатбайқызы, Жасұлан Шакенов, хабар.